Razbalım koyandı. Razbalım diyor. Мен атым Байдарбек Мурат. Мен осы Қазақстан Республикасы азаматымын. Мен айтайын деген осы біздің қатарымызда жүрген азаматтар, белсенділер Сәлібек Молдабай, Хайдарбекова Карима, Көлбаев Ерғали, Жамұрат Аштаев, Қайрат Сұлтанбек, Досмамбетов Ләззат, сол жала жауып, сол мен білгендерді танитындар. Жала жауып қамауда отыр қазір. Ешқайсы бір ұрып соғып деген ойда жоқ оларды. Әрқайсы арамызда жүрміз ғой, тек мирный митинг, бейбіт жолмен деп жүрміз. Тем более мынау қыздар Ләззат, Карима, олар біреуді ұру, өлтіру деген, бір бұзу деген қалай ақылы сыймайтын нәрсе де. Ал осы Жанмұратты айтсақ, ол вообще жұмыста болған. Ол қаншама куәгерлер бар да, соған қарамастан соған жала жауып отыр. Қайрат Солдымбекті бұрыннан білемін, ол біріне сындырып, даже көше айдалда жүріп мусор тастамайтын бала. Машина, мусор тастамайды, бәрі машинаның ішіне. Қалай ол біріне сындырып, ол вообще ақылы сыймайтын нәрсе. Анау Сәдібеков Молдабай добра жасайды. Қарапайым жігіт не үшін оны ұстап отыр? Мен талап еткенім бәрін босатсын. Қазір билік өзі тығырыққа келгенде өзі 20,000 террорист деп айтқан, өтірік соққанда кім Тақаев. Енді сол тығырықтан қалай шығу өздері білмейді. Енді қазір осы комиссия жүріп жатыр, сол арқылы жіберуге талап етемін. Өзі қазір жіберсе елге жексұрын болады, жібермесе шетелге жексұрын болып жүрді. Сол жексұрын болмай бір бейбіт халықты жіберсін. Танитын, танымайтын бәрін жаппай жіберсін, босатсын. Өйткені ол біз қазақ, біз бейбіт халықпыз, біз террорист, экстремист емеспіз. Ешқашан біреудің жерін тартып алған жоқпыз. Өзіміз жерімізде өмір сүріп жатырмыз. Ежелден бері осы жер бізге ата бабаларымызға қалдырған. Әрқайсысы өз жұмыс істейді. Мысалы Қайрат өз бизнесі бар, қол жайып жүрген емес ешқашанда. Қайта көмектесіп жүр. Қаншама адамдарға көмектескен, маған да көмектескен ол. Сол. Рахмет.